Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап, каналыма лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Бүгін мен жаңғақты қалай тұтыну керектігін айтатын боламын. Мендегі грек жаңғағы, кешью және асқабақ дәні. Жаңғақтар базарда, ашық ыдыстарда сатылады, сондықтан оларды шаң-тозаң, зиянды заттарды кетіру үшін жуып, тазалап, қорып жеу керек. Ең алдымен барлық дән түрлерін 2-3 қайтара суға жуып, шайып аламыз. Содан кейін грек жаңғағын 6-7 сағатқа, кешьюді 3-4 сағатқа, асқабақ дәнін 6 сағатқа суға салып ұқтырып қоямыз. Одан кейін оларды құрғақ матаға жарты сағатқа жайып қоямыз. Сосын барлығын духовкаға 100-150 градусты кептіріп аламыз. Осымен дайын болған жаңғақтарды ұсына берсеңіз болады. Ас болсын, ұнаса лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Рахмет!